Армағайын, балаларымыз семіріп жатыр. Семіргенде қалай? Кәмелет жасына толмаған балалар өз жасы мен бойына сәйкес келмейтін артық салмақ жинаған. Бұл дерт. Дәрігерлердің дабыл қағатындайы бар. Сау ұрпақ, ұлт келешегі десек, ең алдымен осы балалардың жаны мен тәнінің саулығына мән беруіміз керек. Негізінде. Еліміздегі әрбір 5-ші бала семіздікке шалдығады екен. Жаға ұстататын мұндай статистика әсіресе ер балалардың арасында жиі кездесетінге ұқсайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Еуропа елдеріндегі балалардың арасында осы семіздік жөнінде зерттеу жүргізіпті. Басқалармен салыстырғанда біздің жағдайымыз сәл тәуірлеу, бірақ солай екен деп арқаны кеңге салуға болмайды. Ұйым мәліметіне сенсек, 6 мен 9 жас аралығындағы балалардың 21%-ы семіздіктен зардап шегіп жатыр. Ұлдардың 23,6, ал қыздардың 17,6%-ы артық салмақ қосқан. Айтпақшы, Қазақстан әлем бойынша ең зиянды тағамдар тұтынатын елдердің қатарына енеді екен. Бұл сәйкестік емес шығар, себебі семіздікке шалдығудың бірден бір жолы зиянды тағам. Зиян болғанда қалай? Жаңаға тұзы көп, майға қуырылған фастфудты жатқызуға болады. Бұдан бөлек энергетикалық сусындар, қанты көп өнімдер деп кете береді. Халықтың тамақтану әдеттеріне келсек, тұзды тұтыну деңгейі өте жоғары екенін атап өткім келеді. Сонымен қатар көкөністер мен жемістерді тұтыну күніне 200-230 грамм болса, дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы ұсынған норма 400-500 грамм. Қазақстан Орталық Азия мен Еуропаның денсаулыққа зиян тағамдарды тұтынатын 21 елінің ішінде 9-ші орында. Шыны керек, өзімізден де бар. Күшің көп болады, мынаны же, ананы іш деп кейде баланы үгіттеп жатамыз. Дәрігерлердің кеңесі бойынша тамақты таңда бәрі мөлшермен берген дұрыс. Яғни, ауру бастан дегенді де ұмытпаған жөн. Келсем, кейде жұмыс деп, ары-бері шапқылап жүріп баланың тамағына мән бермей кетеміз. Үйге шаршап келгенде, анда-санда бүгін не іштің деп сұрап қадағалағандай боламыз. Кей ата-аналардың айтуынша, мектепте пиццасында тез дайындалатын тағам ұсынатын көрінеді. Бұндайды жиі тұтына берсе, соңы семіздікке апарады. Ал кей балалар мектептегі ыстық тамақты емес, оқу орнының қасынан ашылған дүңгіршектерден фастфуд жегенді ұнататынға ұқсайды. Айтып атамыз, оны өзіміз де айтып атырамыз. Енді тап ондай семіріп кетіп жатқан жоқ енді. 2-3 күнде бір аптасына бір жеп тұратын болар енді. Балдар жеп тұрады, оны көріп тұрамыз енді. Біздің асханада сатылмағанмен, мына қасымыздағы дүкендерде сатылып жатады. Көреміз. Пирожкинелер жейміз деп айтады ғой енді. Пирожки, беліше жедік дейді. Сосын ватрушка жедік деп айтады. Енді қазір енді бәрі жейтін шығар оны деген. Донер дейді жаңағы. Шаурма бәрін жейді ғой қазір. Мысалы мен өз балдарыма алып беремін, мысалы донер алып беремін. Е, анда-санда жейтініміз бар. Бірақ білмейміз, біздер күнде жеп жатқан жоқпыз ғой, анда-санда болады енді жеуге. Борщ береді, борщтың қасына творог береді. Енді таңертең сағат 9-да бала борщ ішпейді ғой. Творог беріп, орнына дейтін манный каш, басқа кашалар беруге болмай ма? Мен айтып-айтып шаршадым шын керек. Иә, әрбір ата-ана баласы немен қоректеніп жүргенін білуі тиіс. Керек болса, дәмін, тұзын татып көрсін. Себебі мамандардың сөзінше, қазіргі балалардың басым бөлігі компьютер мен телефонның алдында ұзақ уақыт телміріп отырады. Тәтті, газдалған сусын ішуге құмар, қозғалысы да аз. Бұнымен біз бала тамақта аз тұтынсын демейміз. Әйтпесе, кітаптан оқып білгеніміздей, бір бағланды бір өзі тауысып жеген батыр бабаларымыз еңгезердей болғанымен салпы қарын бос бұлшық еттен ада болған. Өйткені олар табиғи таза өнім тұтынып көп қимылдаған. Біздерде қазір балалар далада ойнап жүргенде, кинотеатрларға барғанда фастфуд, бургер, донер сияқты әртүрлі сусындарды ішет, газированный чипсыларды жейміз. Бұның барлығы да баланың зат алмасу процестеріне бұзылуына әкеліп соғатта, бұның соңы ең соңында сол баланың семіздік ауруына әкеліп соқтыру мүмкін. Негізінде семіздікке шалдығудың бірнеше жолы бар. Тұқым қуалаушылық, күйзеліске ұшырау және дұрыс тамақтанбау. Біріншісін білмедім, бірақ соңғы екеуінің емі спорт екені айдан анық. Әйтпесе, семіздіктің 8 аяғы бар деп текке айтпаса керек. Түрлі ауруларға бастау болатыны да содан. Осының салдарынан жыл сайын көптеген адам көз жұмады. Қалғанын айтпағанда, семіздік деген өмірге ұрпақ әкелуді тежейтін індет негізінде.